Бәріңізге сәлем, Желеде Ақсұңқар. Бүгінгі бейне ролик Қазақстан инженеринг акционерлік қоғамы жобалап жатқан Шағала М отандық әскери мақсаттағы ұшқышсыз ұшу аппараттары жайлы болады. Бейне роликті көру барысында сіздер кезекті Қазақстанның қорғаныс өнеркәсіп кешенінің мақтанышы болып табылатын өнім жайлы құнды мағлұматтарға қанық боласыздар. Ендеше бейне ролик басталудан алдын арнаға жазылыңыздар, лайк немесе дизлайк қалдырыңыздар, пікірлеріңізбен бөлісіңіздер. Сонымен бастайық. Шағала М ұшқышсыз ұшу аппараттарын жобалау жұмыстары соңғы 5 жыл бойы тоқтаусыз өріп жатқан еді. Шағала М дрондары қазіргі уақытта әрекет ету қашықтығы 70 шақырымнан асатын және де максималды ұшу қашықтығы 500 шақырымды құрайтын, салмағы 12 килограммдық, әрі 4 килограмм пайдалы жүктемені алып шығатын, 4000 метр биіктікке дейін ұша алатын, 4 сағат бойы әуеде қалықтайтын орта қашықтықтағы тактикалық барлаушы ұшқышсыз ұшу аппараттар класына жататын өнім болып табылады. Бұл дрон несімен маңызды? Ресей-Украина соғысында Ресей тарапы Арлан 10 сериялы барлаушы дрондар мен және де Ланцет деп аталатын камикадзе дрондарын біріктіріп, қуатты контрбатареялық дуэтті жасаған болатын. Осы Арлан 10 ұшқышсыз ұшу аппараттары Қазақстанның қарулы күштерінде де бар. Олардың әрекет ету қашықтығы 100 шақырымды құрайды. Негізгі олардың тапсырмасы қарсыластың артиллериялық қондырғыларын анықтау және де ресейлік Ланцет секілді 40-50 шақырымға соққы беретін камикадзе дрондарға нұсқаулық беру. Сол секілді бізде осы Шағала М-ді жақсылап өндіріске қойып, енді 70 шақырымдық әрекет ету қашықтығының арқасында Шағала М дрондары мысалы израильдік Uvision Hero 120 секілді 60 шақырымға соққы беретін дрон камикадзелерге әуеден нұсқаулықтар бере алады. Осының арқасында біздің қарулы күштер әрдайым мобильді болып табылатын қарсыластың өздігінен жүретін артиллериялық қондырғыларына және де реактивті артиллериялық кешендеріне өзге де маңызды артиллериялық нысаналарға күтпеген жерден соққы бере алады және де 24 сағат немесе аптасына 7 күн бойы ұдайы ұрыс нәтижесін жақсы бағада көрсете алады. Әрине осындай Hero 120-ны осы Қазақстан сатып алмаса да Қазақстан инжинирингтің жобалаушы бөлімшелері арқылы отандық баламасын жобалауға болады. Өйткені Шағала М-ді жобалау барысында алынған тәжірибе осы дрон камикадзелерді жасау жолында да өзінің үлкен пайдасын тигізеді. Егер де біз Ресейден қалыспайтын Арлан 10 және де Ланцет дрон камикадзелерінің дуэттерінен қалыспайтын Шағала М және белгісіз дрон камикадзенің дуэтін жасайлатын болсақ, онда біздің контрбатареялық күрестегі әл-ауқатымыз, потенциалымыз еселеп артатын болмақ. Контрбатареялық күрес ол біздің Қазақстанның артиллериясы үшін өте маңызды тармақ. Контрбатареялық күрес арқылы біз қарсыластың артиллериялық әлеуетін басып жаншып, өзіміздің артиллеристерге үлкен мүмкіндіктерді ашамыз. Шағала М ұшқышсыз ұшу аппаратының әрекет ету қашықтығы өзінің алыс жақын шетелдегі аналогтарынан әлдеқайда зор. Осының арқасында біз Ресейдің қарамағындағы ескі гвоздика, акация деген өздігінен жүретін артиллериялық қондырғылардан бастап, мыста S, пион секілді алыс қашыққа атқылайтын зеңбіректерді де талқандап, майдан даласындағы балансты сақтай аламыз. Тіпті керек болса, BM-27 ураган, тіпті BM-30 смерч секілді 70 шақырымға дейін соққы беретін ресейлік реактивті артиллериялық кешендерді талқандауға болады. Осындай контрбатареялық маңыздылығына бөлек Шағала М майдан даласында біздің қарулы күштерге тың мағлұматтарды жеткізетін негізгі әуеде ұшатын көз бен құлақ рөлін атқарады. Шағала М ұшқышсыз ұшатын аппараттардың тағы бір артықшылығы олар өте арзан. Соңғы мәліметтерге сүйенетін болсақ, әрбір Шағала М-нің бағасы 20 миллион теңге немесе 40 мың доллар айналасында. Бұл көп сумма болып естілетін шығар, алайда егер де ресейлік Арлан 10 немесе украиналық Лилека 100 секілді аналогтармен салыстыратын болсақ, Шағала М 2,5-3 есе арзан болып табылады. Тап қазір көріп отырған ұшқышсыз ұшу аппараты Шарк деп аталады. Украина қарулы күштерінің қолданысындағы Украинаның осы Шағала М-мен бір деңгейдегі ұшқышсыз ұшу аппараты.
Бұл дронның әрекет ету қашықтығы 80 шақырымды құрайды, және де бір кешеннің бағасы 340 мың доллар шамасында. Әрі осы Shark дрондары әйгілі HIMARS реактивті артиллериялық қондырғыларына әуеден нұсқаулық беретін, керекті координаталарды жеткізетін негізгі барлаушы кілт рөлін атқарады. Осындай Shark дрондарының арқасында Украина артиллериясы өткен жылдың жаз-күз мезгілдерінде Ресей артиллериясын талқандаған болатын. HIMARS секілді жоғарыдәліктегі реактивті артиллериялық кешендерге бірінші кезекте соңғы үлгідегі тың барлау мәліметтері керек. Егер де Байрақтар ТБ-2 Shark секілді ұшқышсыз ұшу аппараттар болмағанда, HIMARS майдандағы жағдайды түбегейлі өзгерте алмас еді. Сол себепті осындай санаттағы дрондарға да құрмет көрсету керек біз. Әрине, Sharkпен салыстыратын болса, шағала M70 шақырымға шамалы кішкене әрекет ету қашықтығына ие, есесіне оның максималды ұшу қашықтығы 500 шақырымды құрайды, ал Sharktағы максималды ұшу қашықтығы 300 шақырыммен шектеледі. Сәйкесінше, шағала M-нің жалпылай алаңдағы әлеуеті украиналық баламасынан әлдеқайда жоғары. Қазақстанның қарулы күштері де соңғы уақытта Tarlan мультикалибрлі реактивті артиллериялық кешенін жобалап жатыр. Бұл кешеннің атыс қашықтығы сонау 300 шақырымға дейінгі арақашықтықты құрамақ. Сол себепті бұның толыққанды әлеуетін қауқарын ашу үшін жай ғана шағала M жеткіліксіз болады. Өйткені, мысалы, 150 шақырымға соққы беретін экстра жоғарыдәліктегі зымырандарына әуеден нұсқаулық беру үшін Қазақстан қарулы күштері чехиялық Pinaka 1-150 деп аталатын ұшқышсыз ұшу аппараттарын қолдану керек, бұлардың әрекет ету қашықтығы 200 шақырымды құрайды, және де 300 шақырымға соққы беру үшін Түркиялы АНКС ұшқышсыз ұшу аппараттары өзінің септігін тигізеді. Дәл осы шағала M-ге лайықты ретінде Tarlan зымыран кешендерінің арсеналына Түркиялық TRLG 230 деп аталатын, жоғарыдәліктегі атыс қашықтығы 70 шақырымды құрайтын 230 мм калибрлі реактивті зымырандарды Қазақстанда өндіруді немесе сатып алуды ұсынамын. Бұл зымырандардың басты артықшылығы, олардың атыс қашықтығы шағала M-нің әрекет ету қашықтығымен бірдей. Лазерлі бағыттау жүйесінің арқасында нысанадан максималды ауытқуы 1 метрден аспайды, яғни бұл ультра жоғарыдәліктегі зымыран кешені. Шағала M дрондары өздерінде орнатылған лазерлі бағыттаушы датчиктердің арқасында тіпті TRLG 230 ракетасымен қоян қолтық жұмыс істей отырып, жылжып бара жатқан нысандарды да талқандай алады. 90-ау сөздің толықтай түйіні, кішкентай шағала M дрондарының соғыстағы пайдасы ұшан теңіз. Егер осы бейнеролик ұнаған болса, арнаға жазылыңыздар, лайк, дизлайк басыңыздар, пікір қалдырыңыздар, желіде болған ақсұңқар арнасы, сау саламат болыңыздар.